Үздік бала даусыңыз дейді. Бала даусы 2017 әнбай ғауының екішімі басталды. Тәлімгер мен қазір арқасының құрамы енді Шымкен қаласында табан тіреді. Ұлттық әндотасының үріктер кезеңіне осымыздағы барлық аудандар мен Шымшақырдан 200 насы бала қатысып бақтарын сынады. Таңғы сағат 9-дан бастап ұл қыздарының өнер көрсетуін тағасына күткен ата-аналардың да саны көп. Әнбай қауына қатысушыларға қойылған талап қарапайым, дауыс ерекшелігі мен диапазонын көрсететін 3 ән орындауы тиіс. 3 адамнан тұратын қазылар алқасы үздік 8-дікті анықтап, оңтүстіктің намысын қорғайтын жалғыз жеңімпазды таңдауы тиіс. Ал биыл күнгейдің намысын қорғайтын өнерпазға танымал әнші Айқын Төлепберген тәлімгерлік етеді. Универсал бола керек. Қазақшада күшті айтатын, халық әндерін білетін, айта алатын, ағылшыншада ән айтатын, орысшада ән айтатын. Себебі қазір заман талабы сондай, барлық тілде ән айта керек, гибкий болу керек. Тек қана қатып-қатып, тек қана халық әндерін ғана айтамын, немесе андай әндер алайтамын деген әншілер ұзаққа бармайды. Эстрадада да сондай мысалы болады. Конкурстарға қатысып отқан мысалы. Сондықтан бар тілді білмесе де жақсы айта алатын, сахнада өзін ұстай білетін сондай бала керек. Жаңа үлкен мұз алауында өтеді тікелей эфирде, ол жерде сәл бір кемсіздік бірдеңке көрсетсең, бітті өтпейсің. Демек толық психологиялық тұрғыдан да, харизмасынан да, дауысынан да жоғары деңгейде айтылады сондай бала керек. Сонымен қатар бала даусы әнбайқауының оның алғашқы жеңімпаздары, яғни екінші орын иегерлері бұл жолы сахнада емес, балаларға қазылықса да. Бала даусы 2016-ны жеңгендіктен біз оңтүстік Қазақстан облысының атынан шықтық. Суперфиналда бірінші орын алғандықтан болашақта енді біз жюри мүшесі болып отырық. Балдарды сынау қиын әрине. Кішкене ыңғайсыздау енді. Өзіңді біреу сынағанда сол өзіңнің қателігіңді түзеуге енді. Деген өленді орындадым. Қазылар арқасында осы өлендерім ұнады деп ойлаймын. Осы жарысты ұтып, Disney World-ке саяхат жасағым келеді. Және даусымды ашып алғым келеді. Осы іріктеуге өзімді халыққа көрсету үшін орын алуға келдім. Бүгін іріктеуде Димаш Құдайбергеновтің Дай Дидау әнін айттым. Не үшін олай оның әнін айттың? Димаш Құдайберген сияқты болғым келеді. Димаш Құдайберген маған ұнайды. Ал нағыз жеңімпазды анықтау Алматы қаласында қазан айында әділ қазылар мен көрермендердің дауыс беруі арқылы тікелей эфир кезінде анықталатын болады. Ал жеңімпаз ертегі әлемі Диснейлендке саяхаттау мүмкіндігіне ие болады. Бастаған қазылар алқасы облысымыздың үздік өнерпазын анықтады. Ақтық сынға жолдама алған 12 жастағы Зарина Нұржанова енді бала дауысы 2017 байқауында облысымыздың намысын қорғайтын болады.